Номері 9-шы дәріс. Тақырыбы – микропроцессордың өңделетін бөлігін ұйымдастыру. Жоспары – 1-ші – команданың орындалу үрдісі, 2-ші – процессор кластары. Команданың орындалу үрдісі. Команданың орындалу үрдісі 2 циклдан тұрады – таңдау циклы және орындау циклы. Таңдау циклы – команда коды тұратын оперативті есте сақтау құрылғысы ұяшығы номерін команда санағышынан оқудан басталады. Оқып болғаннан кейін команда санағышы мәні бірге артады. Оперативті есте сақтау құрылғысының ұяшық номері жад адресі регистрі мен адрестік шина арқылы оперативті есте сақтау құрылғысының дешифраторына беріледі. Оперативті есте сақтау құрылғысының дешифраторы команда коды бар оперативті есте сақтау құрылғысының ұяшығын таңдайды. Команда коды оперативті есте сақтау құрылғысынан оқылады және мәліметтер шинасы арқылы жад мәліметтер регистріне беріледі. Жад мәліметтер регистрінен команда коды команда регистріне беріледі. Онда команда толық орындалғанша сақталады және аккумулятор арқылы команда коды арифметикалық логикалық құрылғыға беріледі. Арифметикалық логикалық құрылғы команда кодын талдап, егер жадқа қосымша жүгіну қажет болмаса, онда орындау циклына көшеді. Егер жадқа қосымша жүгіну қажет болса, онда микропроцессор екінші машиналық циклға көшеді. Бұл да таңдау циклынан басталады. Микропроцессор оперативті есте сақтау құрылғысында қосымша деректерді сұрайды және команданы орындайды. Команда 1, 2 немесе 3 машиналық циклда орындалуы мүмкін. Әрбір машиналық циклда жадқа жүгіну бір рет болады. Команда орындалуы басқару құрылғысы өндіретін сигналдар басқарумен жүргізіледі. Команданы орындау барысында арифметикалық логикалық құрылғы жалпы қолданылатын регистрлермен өзара әрекеттеседі. Жалпы қолданылатын регистр оперант пен нәтижені қысқа мерзімде сақтау үшін қолданылады. Күй триггерлері. Микропроцессор келесі күйі туралы белгі береді. Аккумуляторды нөлдеу, таңба зарядының ішіндегі мазмұны, разрядтық тордың толып кетуі, 8-ші және 4-ші разрядтардан сандарды тасымалдау, жұптық пен тақтыққа бақылау разрядының ішіндегі мазмұны. Адрестік шина бір бағытты, ал мәліметтер шинасы екі бағытты болады. Стек микропроцессордың функционалдық мүмкіншілігін кеңейтетін жадтың ерекше түрі. Мысалы, үзу программасын орындау барысында стекте қайтару командасының номері мен үзу программасын орындауға өту алдындағы соңғы команданың орындалу нәтижесі орналасады. Процессор кластары. Процессор командаларының орындалу реті мен жиынтығына байланысты және де EM-нің даму тізбегін көрсететін негізгі екі класқа бөлінеді. Алдымен CISC процессорлары пайда болды. Одан кейін процессорлардың жылдамдығын өсіру мақсатында AISC процессорлары жасалынды. Олар тез орындалатын командалардың қысқартылған жинағымен сипатталады. CISC процессорының сирек кездесетін командалардың бірқатары AISC процессорының командалар тізбегімен орындалады. CISC процессорлардың жобалау концепциясы ол келесі қасиеттер жинағымен сипатталады. Командалардың әртүрлі форматы мен ұзындығы бойынша көп саны, көп мөлшерде әртүрлі адрестеу режимін енгізу, нұсқаулықтардың күрделі кодталуына ие болуы. CISC архитектуралы процессорына ұзындығы біркелкі емес өте күрделі нұсқаулықтармен жұмыс істеуге тура келеді. 1. CISC нұсқаулықты орындау тезірек орын алуы мүмкін, бірақ бірнеше осындай нұсқаулықтарды параллель өңдеу күрделі. Ассемблерде бағдарламаны жүргізуді жеңілдету микропроцессорлық блок түйіндерімен бөгеуге әкеледі. Жылдамдықты арттыру үшін
тактилік жиелік пен интеграция дәрежесін ұлғайту қажет. Бұл технологияны жетілдіруге әкеледі, және соның салдарынан аса қымбат процессор шығарылады. Дербес компьютер үшін микропроцессор әдетте CISC процессорларға жатады. CISC процессорларына тән өкілдер ретінде x86 текті микропроцессорларды айтуға болады. Алайда көп жылдан бері осы процессорлар командаларының сыртқы жүйесі бойынша ғана CISC болады. Үрдістің орындалу басында күрделі командалар AISC ядросымен орындалатын қарапайым микрооперацияларға бөлінеді. AISC процессорларда командалардың ықшамдалған жиынтығы бар есептеулер. Әдебиетте редуцет сөзі жиі қате қысқартылған деп аударылады. Командалардың ықшамдалған жиынтығы негізінде құрылған процессорлар архитектурасы бекітілген ұзындықты командалардың регистрлерінің көп санының регистр типті операциялардың болуымен сондай-ақ жанама адрестеудің болмауымен сипатталады. AISC тұжырымдамасын IBM Резешшідан Джон Кок әзірледі, атауын Дэвид Паттерсон ойлап тапты. Командалар жүйесінің оңайлатылған түрі бар. Барлық командалар қарапайым кодтауымен бірдей форматта болады. SPO-ға түсетін команда өрістерге бөлінген, және де қосымша дешифрлауды қажет етпейді. Командалар жиынтығын ықшамдау конвейерді қысқартуға арналған. Бұл шартты және шартсыз көшу операцияларындағы кідірістерді болдырмауға мүмкіндік береді. Бір текті регистрлер жиынтығы орындалатын бағдарламалық кодты оңтайландыру кезінде компилятордың жұмысын ықшамдайды. Сонымен қатар AISC процессорлы аз энергия тұтынумен және жылу бөлумен ерекшеленеді. Команда оперативті есте сақтау құрылғысын аз бөгейді, SPO арзан болады. Көрсетілген сәулет программалық үйлесімдікке ие емес. Программаны жүргізу AISC-да күрделілеу. Бұл технология CISC технологиясымен бағдарламалық үйлесімділік арқылы іске асырылуы мүмкін. Мысалы, суперскалярлық технология. AISC нұсқаулық қарапайым болғандықтан оларды орындау үшін аз логикалық элементтер қажет. Бұл сайып келгенде процессор құнын төмендетеді. Бірақ бағдарламалық жабдықтың басым бөлігі Intel фирмасының CISC процессорлары үшін арнайы жазылған және компиляцияланған. AISC сәулетін пайдалану үшін қазіргі программалар қайта компиляциялануы, ал кейде қайтадан жазылуы тиіс. Бұл сәулеттің алғашқы жүзеге асқандары ішінде MIPS, PowerPC, Spark, Alpha, PowerRisk процессорлары болды. Мобильді құрылғыларда ARM процессорлары кеңінен қолданылады. MISC процессорлары ең аз командалар жиынтығымен есептеу. AISC процессорлары үшін бастапқы қарапайымдылық принципі тым жылдам артқа кетті деп ойлайтын Чак Мур командасының идеяларын одан әрі дамыту. Ең жоғары жылдамдық үшін күрес кезінде AISC көптеген CISC процессорларды қуып жетіп басып озды. MISC архитектурасы командалар саны шектеулі, шамамен 20-30 команда стекті есептеу моделіне құрылады. VLIW процессорлары аса ұзын командалық сөз. Процессор командалардың жүйесіне салынған, анық айқындалған есептеулер параллелизмі бар процессорлар архитектурасы. EPIC архитектурасы үшін негіз болып табылады. Суперскалярлық
CISC процессорынан негізгі айырмашылығы олар үшін атқарушы құрылғыларды жүктеумен процессордың бір бөлігі айналысады. Оған жеткілікті аз уақыт кетеді. VLIW процессор үшін есептеуіш құрылғыларды жүктеумен компилятор айналысады. Оған уақыт айтарлықтай көп бөлінеді. Жүктеу сапасы және сәйкесінше өнімділігі теория бойынша жоғары болуы тиіс. Қорыта келе, бұл дәрісте компьютерде команданың орындалу процесі туралы айтылды және микропроцессорлердің кластары туралы баяндалды. Дәріс соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.